Каспий арқылы Маңғыстау облысына есірткі тасымалдаған Иран елінің азаматтары ұсталды. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің мәліметі бойынша 4 адам ірі көлемдегі есірткі заттарды біздің елге тасумен айналысқан. Күдіктілер Кендірлі маңында қолға түсті. Олар мінген спутник навигация құралымен жабдықталған жүрде катерді шекара қызметі анықтады. Тінту кезінде салмағы 10 келден астам апиын, 10 қаптама оралған метадон психотроптық заты табылды. Каспий теңіз арқылы келу арқылы осы 15 килограмға жуық опий есірткі затын сатуға алып келген. Қазір уақытта соттың санкциясымен қамауға алынды. Тергеу әрекеттері жүргізілуде. Былтырғы жылы екі факт анықталды. Именно осы Иран азаматтарымен байланысты. Биыл да бір факт тіркеліп отыр.